ғұндардың түркілік болмысын жойып Қытай мәдениетін қабылдауы. Сонымен әлғиса, Лаушан Қызай 10 жыл бойы елін ырысқа бөліп, ол қыздарын үлде мен білдеге орады. Лаушан Қызай деген мөде қағанның ұлы. Ат жұмырланып, азамат семіріп, әйелдер кергей бастады. Жас ұрпақ ерке өсіп, ерліктен гөрі тәуір киімді мақсат санады. Әскери өнер қорлық саналды. Ішкенге мәз, киінгенді сәндік сал серлік деп ұқты. Қыздар боянды, мұның барлығы көшпелілердің сүйегіне білінбей сіңген, сондай олардың өздері де байқамай қалды. Батыр бағаланбады, саудагер сыйлы болды. Қытай көпестерінің қайын атасы келгенде иіліп қарсы алды. Малдың құны кетті, бектен бекзаттық тая бастады. Өз халқының әдет ғұрпын ұмытты, мәдениетін. Бір сөзбен айтқанда, қазақ халқының 20-шы ғасырында 70-90-шы жылдарындағы бодандық, рухани, мәдени тәуелділік күйін кешті. Одан бетті теріс бұрып алу өте қиынға соқты. Өзі де Қытайдың қаншасын қойнына салып отырған Лаушан Қызай осы жайларды Юэ Хария бетіне басып тұрып айтқанда зәресі ұшып кетті. Сонда Данагөй қарт былай дейді: «Ей Қызай тәңір құты, сен есің барда еліңнің мына желгін бас айдаһардың деміне бұйығып бойкүйез тартып барасың. Қарашы әне, сенің елің орталық мемлекеттің бір аймағының халқындай ғана, өте тым аз. Алайда осы уақытқа дейін оларға тәуелсіз боп келдіңдер. Сіңісіп кеткен жоқсыңдар Қытайға. Қылышпен қидаласқанда еселеріңді жібермедіңдер. Тілдерің басқа, тұрмыстарың өзге. Ең қатерлі зауал енді төніп келеді. Қараңызшы, сіздің дәргейіңіздегі адамдардың барлығы Қытай көпесін көрсе, иіліп, бүгіліп, әлекке түсіп қалады. Сұлу сәйгүлікке, жылы тонға пысқырып та қарамайды. Тіпті етке мұрнын шүйретін ұрпақ пайда бола бастады. Ертең сол балалар ер жеткенде Қытайдың торғыны мен торқасына қызығып, ішкі өлкеге кетеді. Олар өзінің ұрпағын сол дәстүрмен тәрбиелейді. Аналары тәттіге жерік болады, ашы қуырдақты ұмытады. Бұл енді оба. Күні бұрын қамданбасаң қапы қаласың. Еліңнің осы иілген басы иілген. Дәстүрсіз ел емінген ел. Емінген ел еркінен айырылады. Сен әкеңнің арманын жер еттің. Өзің тоқшылыққа бөгіп, өтегеңді май басты. Сал бөксе болдың. Енді сергі. Сергімесең, мәңгүрттікке жол ашқаның. Хан әулеті саған тағы елші жіберді. Бұрын тек жібек пен тоқас жіберсе, енді өзге де жалтырауық бұйымдарын әкеле жатар. Халқың құнығып барады. Соған осы жолы тыйым сал. Және жай жатпай, жай айтпай іспен көрсет. Мемлекет адамы мен мемлекет басшысы есемді тәкаппарлық сақтап, онымен тең сөйлес деді. Содан жалғасы: тегін келген игіліктің де іртетіне Лаушы Қызайдың көзі анық жетті. Шатырында отырып сырттай бақылап қарағанда, қызылды жасылды торқаға малынған ұл қыздар мен әйелдердің, жауынгерлердің түр түсі, жүріс тұрысы, тіпті сөйлеу мәнері де ғұндар мен шекаралас аймақтарда тұратын қытайлардан аумай қалыпты. Өзінің үсті басына қарап еді, тұтық бегіне ұқсап ақ тұр екен. Дереу жібекпен өрнектелген жамылғысын сілкіп тастады да қамқа тонын сұратты. Әуеліде таңдаған Қытай ханымы зерлі тонын қайда тұрғанын есіне түсіре алмады. Әмір қатты, жан тәтті. Әйтеуір безек қағып жүріп, мыж-мыж күйінде әкеп берді. Әкесі мөте тәңір құтының иісі сіңген қамқан тонды көргенде көзінен жас шығып кетті. Тек егде жауынгерлер ғана жарғақ шалбар киіп, кісесін беліне іліп жүр екен. Бозбалалардың белі бос, бота тірсек, ақ саусақ күйін көріп, іші удай ашыды.
мына желіккен тобырдың бетін қалай қайырар? Юэ дегдарға ақыл қосты. Ол барлық бетбұрысты Қытай елшісін қабылдаудан бастауды ұсынды. Лаушан қызай оны құп алды. Сырнайлатып, сән салтанатын құрып, тәк апарысып келген Қытай елшісін бала шаға, қыз бозбала келін түскенде қуанышпен қарсы алып, қуанысып қарсы алды. Әдеттегідей Лаушан Тәңірқұты шатырдың алдына шығып, оларды иіліп қарсы алар сәтті күтті. Алайда астамсып келген Қытай елшісінің көңілі Тәңірқұтының шатырының алдына келгенде судай басылды. Жасаулы олардың алдын кес-кестеп ішке жібермеді. Тәңірқұты сіздерге ғұн дәстүрін сақтап, елшіліктің әдебін істеп барып кірсін деп бұйырды деп уәж айтты. Ей, мен аспан әміршісінің елшісімін, сен не шатып тұрсың? Тәңірқұтыңа солай жеткіз, мүмкін түсінбеген шығар деді. Ішке кіріп шыққан жасаул енді бұрынғыдан қатқылымен. Тәңірқұты мемлекеттік кеңес өткізіп жатыр, уақытымен қабылдармын. Әдет салт дәстүрін сақтасын, әйтпесе келген бетімен кері қайта берсін. Тәңірқұтын мазасын алып үстемдік танытатын болса, мәмілегерлік салтқа орай мазақ етіліп жазаға тартылады деп пәрменді берді деп хабарлады. Мұны естіген елшінің беті қып-қызыл боп барлығып ашудан ісініп кетті. Бірақ ішінен тынып, үнсіз киімін шешіп, қаруларын тастап, қолын қара бояуға тыжырына тұрып салды. Ғұн салты бойынша елшілер сарайға кіргенде беттерін бояп алуға тиіс еді. Елші бір өзгерістің болғанын сезіп, еріксіз көнді. Ол кезде енді ғұндар өздерінің түркілік қасиетіне қайта оралды ғой. Осыдан кейін барып шатырға кірді. Екпінде ентелеген елші табалдырықты аттай тоқтап қалды. Бұрын ылғи да бірден төрге шығатын еді. Бұл жолы Лаушан Қызай Тәңірқұтының екі тізесін екі қолбасшысы басып, оны жағалай билер мен бектер отырыпты. Бәрі қозғалар емес. Бұл да отырмады. Ғұн мырзалар да қозғалмады. Тек Юэ дегдардың қулана қарағаннан ақ қабақтары түсіп сала берді. Амалсыз босағаға отыра кетті. Отыра кетті де, Тәңірқұты, біз ұлы халықтың елшісіміз. Сайлаулы орынға отыруға лайықпыз. Мына тәртіпсіз мырзаларды орнынан қозғап төрдегі тақтың қасына бізді шақырыңыз деді. Сол кезде Лаушан қызай, жоқ елші, бұлар ғұн елінің құдіретті билері мен бектері, олардың орны төрде. Ал сен бар жоғы әкімшіліктің қызметкері ғанасың. Хан патшасын өзі келсе де ғұн тағының қапталы ғұн төрелерінікі. Баса көктеп төрме шығатын сен кімсің? Орныңды біл, астамсыма. Әйтпесе әміршіңе сайраған тіліңді тұздап салып жіберермін. Дәтіңді айт деді. Сонда ғана еркінсіген елші монтаны сый қалды. Аспан әміршінің сіздерге шапағаты түсіп, торғын, торқа, жібек, жиһаз бен тәтті тоқаш жіберді деп тізімін оқи жөнелді. Әбден демі басылғанда барып, қайырымды патшамыз сіздердің киімдеріңізді тозып қалғанын білсе керек. Барлық бекзадалар жарғақ тонын қайта жамылыпты. Мұны мейірімдік деп түсініңіз депті кекетіп. Сонда бағанадан тыныш отырған Юэ сөзге араласты. Сен неге қамқан тонға мұрныңды тыжырайта қалдың? Ол сенің жібегіңнен мықты, шидеміңнен жылы ғой. Еркін елдің ұлына осы киім лайық. Ал ана бір күні артық тұрса шіріп кететін шөп шалаңның сүретпен сапырулы қымыз әлдеқайда қуатты емес пе? Сенбесең оны сынап көрейік деді. Намыстанған елші бұған қарсы бола алмады, барлығы далаға шықты. Киім киген Қытай әскерімен жарғақ тонмен шалбар киген ғұн жауынгерін қалың бүргенің ішіне апарды, екеуін арлы бері жүргізді. Шамалы уақыт өткен соң Қытай әскері айғайлап жүре алмай қалды. Үсті басы жырым жырым болып шатырға қайтып келді. Жарғақ шалбарлы жасақ көз қылып бүргенге аунап аунап қойып бүкеңдеп жүрді, ақыры жымнан қашқан қоянның соңынан қуып кетті. Оған Лаушан Тәңірқұты кәдімгідей көңілденіп қалды да Юэге ым қақты. Юэні күткен сол еді. Ал енді тамақтың қуатын салыстырайық деді. Сөйтті де ғұн жасағының біреуін шақырып алып, қазы қартамен қымызға сылқита тойғызды.
Қытай әскеріне өз әкелген шөп шалаңын берді. Екеуін содан кейін тас құдықтың ішіне апарып суық суға салды. Межелі уақыт болғанда екеуін сыртқа шығарып алды. Ғұн жігіті дірдектеп тоңып, тісі тісіне тимей сақылдағанымен бойын сергек ұстады. Ал қытайлық жауынгер есінен танып қалды. Үйе ғұн жігітіне қамқашы қытайлыққа шиден бешпет жапқызды. Сәлден кейін дала бөрісі қунақ қағып бір тостаған қымызды ішіп алды да үсті басын қағып орнынан атып тұрды. Ал қытай жігіті жатқан орнынан тұрмады. Оның үстіне жылы тон жауып жүріп әзер жылытып алды. Көрдіңіз бе, мынау дала азаматын жегені ет, ішкені қымыз. Жылқы шөптің асылын таңдап жейді. Ол етпен қосылып адамның қуатына қуат қосады. Киімдерді өздерінің көшпелі тіршілігіне орай бейімдеген. Сондықтан да бұларды кемсітуге болмайды. Бұларға шыдамсыз киім, қуатсыз тамақ беріп әлсіретпек ойларың бар екен мен баяғыда-ақ білгенмін. Енді бұған ғұндардың өздерінің көз жетті. Солай ма деп жұртқа қарап айқай салды. Мәртебелер өсіп, намысы жанылған жас бозбалалар солай деп жарыса айғайлады. Кейбіреулер сол арада үстіндегі шүпірік Қытайдың күртешелерін лақтырып шешіп, өзгелерден жасыруға тырысты. Мұны сезген Юя қарт суырылып сөйлей жөнелді. Көрдіңдер ме сендердің киімдер мен жігіттердің артықшылығын не екенін? Сендер Тәңір құтының рахымшылығы мен қайырымдылығының арқасында жұмсақ киімге тәтті асқа әуестеніп алдыңдар. Қазір көшке ілесіп келе жатып толғататын әйелді көрдіңдер ме? Жоқ, бала шағаларын әлпештеп отырсыңдар. Ертең олар не жайлауға көшуге, не киіз үйде қыстап шығуға жарамай әлжуаз болып өседі. Тектерің тозады. Елдерің азады, естерің барда ата дәстүріне оралып ежелгі салттарын ұстаңдар. Онсыз қытайланып кетесіңдер де сасық үй мен қапас қамалдың ішіндегі құлға айналасыңдар. Еңселеріңді көтеріңдер. Елші сенің әкең емес, арсалаңдай алдыңнан шығатын. Ол ата дұшпанның өкілі. Сендерді бой кезетіп бейғам күйге түсірген соң, бір-ақ күннің ішінде әскер шығарып қырып салады. Сонда түсінбейсіңдер ме? Ал қане кімде кім осынды мойындаса, елін аздырмаймын, ұрпағымды тоздырмаймын десе, үстеріндегі жұмсақ жібекті лақтырып ата баба киімін киіңдер. Тәуелсіз болу үшін өз салтыңды, өз киіміңді, өз тіліңді құрметтеп бағалап өс деді. Кәдімгідей желпініп қалған жастар енді жаппай шиден бешпеттерін шешіп лақтыра бастады. Жеміс жидектерге де ешкім қол соза қоймады. Елшінің қабағы түсіп кетті Қытайдың. Лаушан Қызай Тәңірқұты кішкене тақтайшаға көне ғұн әрпімен хат жаздырып Қытай патшасына жолдады. Мұны кім оқи алады деп міңгірлеген елшіге. Ол әміршінің өз еркіндегі шарба. Көрші мемлекеттің тілін білетін аудармашысы болмаса, онда сауатсыз ел сол болғаны ғой деп жауап берді. Бұл да Юэнің ақылымен істелген шаруа еді. Қарт сарбаздар ата дәстүрін құрметке бөлініп қайта жанданғанда кәдімгідей қуанып шамырқанып шабыттанып шыға келді. Қарт Қытайдың ақылына сүйінді. Лаушан Қызай Тәңірқұтының зеректігіне риза болды. Сөйтіп өшіп бара жатқан ата дәстүрі мәдениет қайта дәуірлеп, ғұн елі тілін де салтын да сақтап қалды.